қазақ жерінде грек-рим күресі жақсы дамыған деп ауыз толтырып айтуға болады. Оған өзіндік сүбелі үлес қосқан ел мақтаныштары себеп. 1980 жылы Мәскеу олимпиадасының қос чемпиондары Жақсылық Ішкемпіров пен Шәміл Серіковтер, 1988 жылы Сеул олимпиадасының күміш жүлдегері, 1992 жыл Барселона олимпиадасының қола жүлдегері Дәулет Тұрлыханов, 1996 жылы Атланта олимпиадасының чемпионы Юрий Мельниченко, 2004 жылы Афина олимпиадасының күміш жүлдегері Георгий Сурцуми мен қола жүлдегері Мхитар Манукян, 2008 жылы Бейжің олимпиадасының күміш жүлдегері Нұрбақ Теңізбаев пен қола жүлдегер Әсет Мәмбетов, 2012 жыл Лондон олимпиадасының қола жүлдегер Даниэл Гаджиев, 2017 жылы Францияның Париж қаласында өткен әлем чемпионатында күміш жүлде иеленіп, болашағынан үлкен үміт күттірген Демеу Жадраев. Демеу Жадраев 1989 жыл 2 қарашада Алматы облысы Панфилов ауданы Шарал ауылында дүниеге келген. Шымыр баланың күреске деген қызығушылығы 4-ші сынып оқып жүрген кезінде оянып, ең алғашқы бапкері Тұрғанбек Жұмахановтың қолында тәрбиеленеді. Көзіндегі отын түкті жүрегін байқаған ұстазы 14 жасында Талдықорған қаласында дарынды балаларға арналған спорт интернатына оқуға түсіреді. Керемет бәрі. Өзіміздің кішкентайымыз осы балуан шолақта күрессек па деп арманға жеттік. 2007 жылы аталмыш оқу орнын үздік бітіреді. Міне, сол кезден бастап Арман Асқақ мақсаты биік демеуді. Алда үлкен додалар күтіп тұрған еді. 66 келі салмақ дәрежесінде 2015 жылы ақшының Колорадо штатында өткен Гран-при халықаралық турнирінің жеңімпазы атанады. Артынша Катардың Доха қаласында өткен Азия чемпионатының қола жүлдегері, 2016 жылы Түркияның Чарум қаласында өткен студенттер арасында әлем чемпионатының күміш жүлдегері, 2017 жылы 72 келі салмақ дәрежесінде Париж қаласында өткен әлем чемпионатының күміш жүлдегері, 2018 жылы Иранның Мешхед қаласында өткен халықаралық турнирінің жеңімпазы және де Бішкекте өткен Азия чемпионатының күміш жүлдегері атанады. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші. Демеудің биіктен көрінуіне ұйтқы болып, бозгілемде шмектеп төккен терінің ақталуына 10 жылдан бері атсалысып жүрген жеке бапкері Боранбек Қоңыратовтың сіңірген еңбегі орасан зор. Арық сөйлеп семі шыққанды жаны жақсы көретін демеудің болашағынан алаш жұртшылығы алдағы уақытта үлкен үміт күтеді. Қазақтың маңдайына біткен бүгінгінің біртуар батырлары Жақсылық Ішкемпіров, олимпиаданың жек, дүние жүзінің чемпионы болды. Дәулет Тұрлыханов, Бақтияр Байсейітов, Мәулен Мамыров, Әсет Мәмбетов, Нұрбақ Теңізбаев және де Демеу Жадраевтар деп білеміз. Олимпиада алтын алу қазақта жақсылық атамыз өзі айтып, қашан аласыңдар, қашан аласыңдар дейді да бізге. Көрген сайын өзі ұят болды ол кісілерден. Енді Аллах бақ берсе соңынан деп үміттенеміз енді олимпиаданы алтын алуға. Мен жалпы дайындық қой, енді Азия ойындары бар, Азия чемпионаттары бар, күндегі Қатардағы жарыстар өте көп, барлығына дайын болуымыз керек, барлығына еліміздің көк байрағын көтеруіміз керек, еліміздің сенімін ақтауымыз керек, қазаққа алтын сыйлағымыз керек. Қатты армандаймын мен соны. Алла бармақтай бақ берсе соны нәсіп етсе екен бізге, елімізге, жерімізге. Бәріміз сол үшін жұмыс істейміз еліміз болып. Осы ағайларымыз бар, жаттықтырушыларымыз бар,